Ниет жобасының қыркүйектің 16 күнгі эфирі ерекше талант иелеріне арналды. 28 жасар Әділ Ахметжан кәсіби музыкант, түрлі өнер додаларына қатысып жүр. Ренат Елубайды қазақ көрермені ресейлік шоудан кейін біле бастады. Бір көрген суретін айнып байсалатын өнері бар. Қылғалам шеберінің өзгелерден ерекшелігі картинасын көзім байлаулы күйінде салады. Мүсінші гиперреалист Айдос Есмағамбетовтың бейнелері шынайылығымен тамсандырады. Студияға Хан Абылай мен Америка Құрама Штаттарының бұрынғы президенті Барак Обаманың келуі бағдарламаны жандандыра түсті. Мистер Обама, this is our cousin Хан Абылай. Қара күш иесі Тимур Спатаев Балуан Шолақ пен Қажы Мұқанның бүгінгі ұрпағындай. Өзі ғана емес, бүгінде ұлы да әкенің жолына түскен. 6 жасында жеткіншек 1,5 тонналық жеңіл көлікті орнынан жылжытқан. Рекордтар кітабына тіркейміз. Бәрекелді! Студияға келген қонақтарымыз қанша жерден талантты болса да, бұл өнер табыс көзі бола алмаған. Оларға өміріндегі екінші тыныс үшін ешкім мүмкіндік берген жоқ. Олар өз-өздерін қолдан жасады. Қыркүйектің 17 күні өмірдің сергелдегіне түскен тек беріспеген жандардың қажырлығына арналды. Сағасын бағандар деген тақырыптың аясында мүмкіндігі шектеулі адамдар студияда жиналды. Сәлімхан Сабитов аяққа тұрмаушы еді, шексіз талпынысы болмағанда. Сал ауырмен туған жігіт қажымат, еңбектенді, едігіне жігер қосты. Инватакси ашты, 70-80 адамдай көмек беріледі сол инватаксимен. Аман Қапанов үшін арба кедергі емес. Жолынан соққы қалып, қос аяқтан айырылған жігіт кемтарлықтың тауқыметін тартты. Бұлай отырғаным болмас деп жаңа өмір бастады. Азық-түлік сатасыз. Азық-түлік, бірақ ең арзан бағамен сатамыз. Мирас Төлеубаев қара таеквондодан жеткіншектерді шыңдап жүрген жаттықтырушы. Ерекше балалардың талпынысына қарап, спортқа деген зейіндерін жетілдіріп келеді. Студияға келген қонақтардың қайсысы болмасын ерекше қажырлы. Өмір қиындықсыз емес, кейде соққысы да ауыр тиетіні бар. Тек ауыртпалыққа қарсы тұру арқылы кедергіні жеңуге болады. Эвелина, мынау саған. 18-ші қыркүйектің сәтті күнінде ниет ұжымы елуден кейінгі тыныс деп аталатын тақырыпты талқылады. 69 жастағы Зайра Лұқманова 4 жылдан бері йогамен айналысып, жанын рухани байытып жүргенін айтса, 54 жасында егіз ұлды өмірге әкелген алтын құрсақтана Қарагөз Ерік қызы көпшіліктің таңданысын туғызды. Ол кісінің жолын маған берсін, мен де екі одан көтергем. Алматыдан арнайы біздің бағдарламамызға келген Шеренгүл апа мұң бұралып, әнді жанның биін билеп көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Ал 40 мың бөтелкеден 4 бөлмелі үй тұрғызған өнертапқыш Зәріп Мұсабеков мұнымен тоқтап қалмай, тың дүниелерді ойластыратынын айтты. Әмен қарай бір магазин салып, сол үйдің қасынан сол отырсам деген ғой енді. Осылайша 50-ден кейін екінші тыныс ашылған кейіпкерлеріміз көрерменнің көзайымына айналды. Ниет жобасының қыркүйектің 19 күнгі эфирі «Құлақсыз өмір» деп аталды. Студияға есту қабілетін ашар, содан жапа көріп жүрген жандар жиналды. Тексергенде бәрі жақсы деп, бірақ туылғанда сондай болып туылды. 9 жасар Жансұлу туғанынан құлақ естімейді, бір жақ құлағы ғана естиді. Бір рет операцияда жасалған, тек одан пайда болмады. Негізгі себебі жаңағы бала жатыр ішінде дамып жатқан кезде ата-анасының бір ауыр жүктіліктің өтуіне байланысты көбінесе болады. Нұшанғали Шәлкебаев та 3 операциядан өтті. Ешқайсыдан дұрыс нәтиже болмағаннан соң құлақтың жайын жылы жайып қойған. Жобаға қарындасы мен достары хабарласып көмек сұрады. Нұшанғалидың арманы шетелде ота жасату. Біз өз тарапымыздан Нұшанғалиға көмектесуге дайынбыз. Әйтсе де микротия және атрезия диагнозы тек қазақстандығын емес, әлемдік медицинада емін табылмай отырған диагноз екен. Алматыдағы Ақсай ауруханасының білікті лор дәрігері Айгүл Медеулова бүгінде шетелдік клиникалармен жасалып жатқан операциялардың сапасына күмән келтірді. Сырттан әкелген дәрігерлердің бәрі бір бізде жақсы нәтиже көріп жатқан жоқпыз ғой, қайсысы болса да. Бұл ретте жоба редакторлары Алматыдағы шеберханалардың біріне хабарласқан еді. Мәрт Азамат он саусағынан өнер тамған Нұшанғали Шәлкебаевқа шеберханадан жеке бір бөлме бөліп беруге әзір екендерін жеткізді. Яғни сол жерден бір бөлме бере аласыз шеберханаңыздан, иә? Иә. Жас кәсіпкер, бұл тақырып қыркүйектің 20 күнгі эфирімізге арқау болды. Жастар жылы аясында мемлекеттік грант иегері атанып, бизнесін дамытып отырған жастар, өз қаржысын айналымға салған кәсіпкерлер студиямызда бас қосты.
енді ғана жоғары оқу орнын бітіріп, жеке кәсіп ашуға біздің бағдарлама арқылы көмек сұрап келген бейбарыстың бизнес жоспарын қолдаушылар да табылды. Жастар ресурстық орталығының жұмыскері ретінде сені ары қарай осы жобамен алып жүруге мүмкіндігім бар, және саған көмектесейік. Дипломы болмаса да еңбегін ел бағалап, ел басының арнайы алғыс хатына ие болған самғау замандастармен кәсіпкерлікті шыңдау қағидаларымен бөлісті. Осындай жастар көбейсе екен деп ойлаймын. Бірден байлыққа жетем деп, бірден ақшаға құнығып, ол дұрыс емес қой деп ойлаймын. Ниет бізден, амал сізден. Әлеуметтік жобасы және оның жүргізушісі Гүлназ Әлімгерей. Бүгін көретіндеріңіз. Қазақстандағы ең бойызын адам кім? Арамызда жүрген альбинос Нұрділдәні не мазалайды? Қазақстандағы шашы ең ұзын әйел өз құпиясымен бөлсе ме? Туғаннан зағип Нұрдананың арманы не? Алматы облысының тұрғыны жүрегінің оң жақта орналасқанын неге кеш білді? Әлемдегі бойы ең ұзын адам ол түркиялық Султан Кесен. Оның бойының ұзындығы 2 метр 51 сантиметр. Ал бойы ең қысқа ел адам ретінде рекордқа кірген үндістандық Джоти Амджи небары 63 сантиметр ғана. Бұл адамдар өздерінің ерекшеліктерімен әлемнің көзіне түсті. Дене бітімі ерекше адамдар бізде де жоқ емес. Біз бүгін еліміздің түкпір-түкпірінен дәл осындай ерекше адамдарды студиямызға шақырып отырмыз. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі тақырыбымыз «Мен ерекшемін». Я, құрметті көрермен, біздің бүгінгі алғашқы қонағымыз Қазақстандағы бойы ең ұзын адам Қалдыбай Атажанов. Қарсы алайық. Бәрекелді, бер қарай ортаға тұрайық. Қалдыбай ата, сіздің бойыңыз 2 метр 14 сантиметр. Солай ма? Өте дұрыс. Мен 170 сантиметрім. Ой, бәрекелді. Мына, енді, мына өкшесіз енді, өкше 6 сантиметр ғой. 15 сантиметр. Ол қазияр болмаса, алып самай қой жүрегі. Міне кей, қараңыздар. Қандай алып, е? Мен жанында. Бәрекелді. Көзіңіз қат емесе, тұрып қой, құлап қалмай. Тамаша. Сіз туралы біздің тілшілер бейне сюжет дайындаған екен. Алдымен көріп алайық, сосын қызық әңгімеге кірсеміз. Қалдыбай Атажанов Қазақстандағы бойы ең ұзын адам. Жасы 66-да. Бойы 2 метр 14 сантиметр. Салмағы 105 келі шамасында. Аяқ кемінің өлшемі 47 сантиметр. Қалдыбай ата киімдерін арнайы тапсырыспен тіктіреді. Қазіргі таңда Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде техникалық мамандықтарға арналған дене тәрбиесі кафедрасында аға оқытушы қызметін атқарады. Қалдыбай ата бізге Шымкент қаласынан арнайы келіп отыр. Ауа райы қалай ол жақта? Керемет, сондай. Толып қалған жоқсыз ба? Жоқ, қайықта. Наоборот, бір жылы жайма шуақ. Керемет күн болып тұр ғой. Жақсы, бәрекелді. Арнайы шақыртуымызды қабыл алдыңыз. Пойызбен емес, ұшақпен келдіңіз. Иә. Иә, жиі жүресіз ба ұшақпен? Көбіне ұшақ болып жүремін. Пойыз дегенді жек көремін. Маған ыңғайсыз, уақыт кетеді. Мен жұмыстың адамымын, тәлім тәрбиесін. Өзі сұранып шыққан соң көбіне ұшақпен жүремін. Енді уақыт жағынан жарайды. Үнемдейсіз. Ал ыңғайсыздығы? Ұмайсыз шеңіз жоқ, ең қолайлы нәрсе ұшақ болып тұр ғой қазір. Соның ішінде... Пойызға?
Пойызға редке мінем, 10 жылда бір рет. Өзім бала көзімді жақсы көрмейім. Яна, жататын жеріне сыймайды шығар. Жататын жері бар, бастасы бар, басқа кішкентай үйлері бар, айта болмайтын. Соның бәрі ыңғайсыз. Оның кейін баяғы заманда арақ шарап ішетін көп бұзақылар көп жүреді, ұнатпаймын оларды. Олар мен айқасып ала торы келеді, талайын орнына да қойғанбыз кезінде, айта беруге болмайды елді көрмасты. Мінезді екенсіз ғой? Мен болды ғой жас кезде. Соның үшін ұшақ дұрыс нәрсе ғой, Гүлназ шырағым. Жалпы бойшаң екеніңізді, осы бір ерекшелігіңізді қай кезде сезе бастадыңыз? Мен бұл сол неден, армиядан кейін. Армияға кеткенде бірде 90 жылдық кетіп едім, келгенде 2-14 болып келдім. Үш жыл армияда болғанмын, тынық мұхитында. Ол кезде призм дейді ғой, сол кезде жазылған әлі көзіне сақтап қойдым. Призмнің кіншісі 1,97 м, бойы салмағы 88 кг жазылған. Әскерге сізді қуана-қуана алып кеткен шығар. Алғандағандай, үш жыл қызмет етіп айттық қой. Сонда ол тынық мұхитта. Иә. Ол кезде нешедесіз? Ол кезде 19 жасында кеттім. 19-18-де. Сонда бұл бой неше жасқа дейін тоқтамай өсті? Сол 75-ке дейін өсті ғой, 76-да. 75-ке бастап тоқтады. Енді төмен кетіп баратын, төмен қарап өсіп баратын. Ол кезде неше дедіңіз? Енді бойыңыздың 25 жас қой. 25-ке дейін өсті, ә, бойыңыз? Иә, 25-ке дейін өсті. Одан кейін жаңағы Қазақтың мемлекеттік дене шынықтыру институтына түстік, ол кезде мойдат Алматыдағы қазымғы. Иә, өзіңіз дене шынықтыру пәнінің мұғалімісіз қазір. Мұғаліммін, жаттықтырушымын, төрешімін, еңбексерін жаттықтырушымын, бәрі бар. Әйтеуір бір азаматтың істеген халық тәлімдеді істеп жүрмін ғой қолымнан келген. Бір жерде өзбек ағайындар айтады екен, терек бір жерде көкіретті. Мен сол 8 жыл жолдамамен келгем Алматыдан. Ол кезде байырғы КСРО кезі ғой. Сол біздің әзірге мынау оңтүстік қазақстан мемлекеттік университеті, ол кезде технология деп атаған қазақ дейді. Соған жолдамамен келіп сол жерде қалып кеттік қой. Үй ішіңізде осындай өзіңіз сияқты ұзындар бар ма? Бар, енді менде болмаған жеті қабыл бар, жаман емес. Гемофон дейді ғой, ата бабамыз ірі болғаннан кейін қарындастар да інілер де ағаларының бәрі жасап алды. Яғни аталарыңыз ұзын болған? Иә, аталарым өзімнің әкем. Неше сантиметр болған? Сіз жеттіңіз бе? Сантиметрін екімен өлшемейсің ғой, 2 метр болған. Әзір ғой бәрін өлшеп шығады, тұмысын бәрін өлшеп шығады. Енді сіз сол ата бабаларыңызға жеттіңіз бе? Мына бойымен бүгінгі? Алхамдулиллах, құдайға шүкір, өттім. Әкем айтып, атам 2 метр болды ғой бір тұрғын, 90-100 жасында қайтыс болды, Нұржан деген атам. Сол нағашым Жасқабай деген ірі болған. Бұл кісі де сол 1,95, өз нағашым Қожа Ахмет деген кісі болды, 1,90. 80-90 жасап кетті ғой алдарының жарылқасын. Марқабай деген нағашым 2,2 болды, заманның мықты адамдары. Негізі Қазақстандағы ең ұзын сізсіз. Қалдыбай ата. Ал енді білмеді, сөйтіп айтады. Ал әлемде, әлемде. Иә, сіз білесіз бе әлемде не болып жатқанын? Қырғызстандағы мына тұрған Қырғызстанды айтайын мен. Айтыңыз. Ең ұзын адам Жениш Райымбаев дейді. Оның бойы 2 метр 36 сантиметр екен. Яғни сізден 22 сантиметрге ұзын екен. Міне қазір экранда көрсетіп жатыр. Бәрекелді. Мына кісі мінекей, ой, бұл қазір қалай отырады екен көлікке? Ептеп отырар еді, алла жәрдем берсін. Ал керек болса. Үйінен шыққан қазір отырады ғой депті. Екі бүктеліп отырады дегенді білуші едік, мына кісі үш бүктетілді ғой. Енді басқа жерде адам деген. Сізде де осындай қиындықтар кездесетін шығар? Бізде қиындық жоқ, ептеп отырамыз, ана көзінің биіктеуіне отырамыз. Природа деген машина бар Россияның. Природа ма, природа? Приора. Сол ұнамайды маған, қалғандары ептеп көзінен. Қалғанның бәріне сыйып кетемін дейсіз ғой. Өзбек ағайындардың, алашапандардың Матиз дегені бар. Спарк деген, соған адушы отырамын бұл. Өзіңіз көлік жүргізесіз бе? Жоқ, жүргізе алмаймын. Менде велосипед те жоқ, оны армандамаймын. Бізде Шымқалада жол тар, көлік көп, сәл пассажирлау айдайды, арқасы бар. Жұмысқа жаяу жүресіз, я таксимен? Жаяу, автобус қой, таксиге редке мен, ондай бір қалталы азамат емеспін. Қарапайым мұғалім ғой. Соның үшін арасында бірін қаламыз бір резге қалса, көбіне автобуспен жүрген жақсы көремін. Шымкенттің ең жақсы маршруты 27-ші автобус, 92-ші автобус, 78-ші. Алматыда айтып кетейін енді. Алматыда 85-106, Ташкентте 24, 10-93 деген автобуста. Мен жүрмеймін. Ташкентті неге айтып отырсыз аға? Мен айтамын дейді, көп барамын. Ташкентке не қып көп барып жүрсіз? Баратының себебі мен барлық киімді тұрмыстық жағдай тіктіремін ғой. Мына костюм шалбар, мынау туфли. Соны сұрайын деп отырғанмын, сол үшін барып жүр екенсіз ғой. Иә, сол үшін барамын ғой. Басқа жерде оны істемейді, оған ақша көтермейді, бытовой условия жаңа дейді. Бізде сізге арнайы тігетіндер табылмады ма? Қандай керемет. Елде жоқ па, осылай тігіп беретін? Елде бар, тіге алмайды. Қисық мисық, бір күн түссе мынаяғымда біреуі мынаяғымдай болып тұрады, сонымен қойдық қой. Сол үшін әлі жақыннан еді 100 км. Жақсы, әңгімемізді әрі қарай жалғастырамыз. Біздің тілшілер ең бойшаң адамдар туралы әлемдегі жаңа айтып едім ғой сізге. Иә, айттыңыз. Өзің айтасың дедіңіз ғой. Біздің тілшілер жасады сюжет, соны көріп алайық. Көрейік, бәрекелді, шырағым, көрейік.
Шын алыптар тек ертегілерде ғана емес, сондай-ақ біздің арамызда да өмір сүреді. Олар қарапайым бойы ұзын адамдар. Кейбіреулері тіпті Гиннес рекордтар кітабына енген. Үздік ондықты ақштағы Айова штатының тумасы Бернард Коэн бастап тұр. Коэннің бойы шамамен 250 сантиметр болған. 9-шы орында 10 жасынан бастап тез дамып, 249 сантиметрге дейін өскен Дон Келлер тұр. Индиялық Викас Аппал 8-ші орынға ие болды. Оның бойы 251 сантиметр. Ол кеңестік дәуірде ең бойшаң адам болғанымен, өкінішке орай рекордтар кітабына енгізілмеген. Викас небәрі 21 жыл өмір сүрген. 7-ші орын түркиялық Султан Көсенге бұйырды. Оның бойы 251 сантиметр. Бүгінгі таңда ол әлемдегі бойы ең ұзын адам. 6-шы орында канадалық Эдуард Бопре циркте өнер көрсеткен. Бопренің бойы 251 сантиметр. Финляндиялық Вейно Миллорини 251 сантиметр бойымен 5-ші орынға жайғасты. Ол әскерде жұмыс істеп, ел арасында атақты болған. Украинаның тумасы Леонид Стадник 4-ші орында. Оның бойы 257 сантиметр. Леонидтің бойы миына операция жасалғаннан кейін өсе бастаған. 3-ші орында американдық Джон Кэррол. Джонның бойы 263 сантиметр. Ол жасөспірім кезінде тез өсе бастаған. Тағы бір американдық Джо Роган 2-ші орынға ие болды. Оның бойы 268 сантиметр. Джо бойының ұзындығының арқасында адамдармен фотоға түсіп ақша тапқан. Біздің ондықты қорытындылайтын ең ұзын адам ресейлік Федор Махнов. Федордың бойы шамамен 3 метр болған және рекордтар кітабына енген. Сонымен қатар оның отбасы мүшелерінің де бойлары ұзын болған. Федор бойының арқасында саяхаттап, циркте өнер көрсеткен. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы «Мен ерекшемін». Студиямызда қонақта Қазақстандағы бойы ең ұзын адам Қалдыбай атамен сұхбаттасып отырмыз. Арамызда жүрген альбинос Нұрділданы не мазалайды? Қазақстандағы шашы ең ұзын келіншек шашын қалай күтеді? Көз жанары көрмесе де бірнеше аспапта ойнайтын Нұрдананың арманы не? Алматы облысының тұрғыны жүрегінің оң жақта орналасқанын неге кеш білді? Жарнамадан соң көресіздер. Арнадан ауыспаңыздар. Арнаға жаңадан қосылған көрермендер үшін тағы да ескерте кетейін, бұл ниет әлеуметтік жобасы. Біз тікелей эфирдеміз. Экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар және әлеуметтік желілердегі ресми парақшамызға пікір қалдырыңыздар. Бүгінгі біздің тақырып «Мен ерекшемін». Студиямызға алғашқы кейіпкеріміз, яғни ерекше адам Қалдыбай ата келді. Қалдыбай ата, сіздің жағдайыңызды мен генетик дәрігерлерден сұрағым келіп отыр. Рұқсат болса. Сұрай бер. Мақсат мырза, Қалдыбай атаның бойшаңдығы медицина тілімен қалай түсіндіруге болады? Саламатсыз ба. Қалдыбай ата өзі айтып кеткендей, нағашы жұртыда, өз жұртыда ұзын бойлы адамдар болатын. Әрине, бұл ерекшелік, ол тұқым қуалайтын ерекшелік. Адамның бойы ұзындығы ұзын ба, қысқа ма болатындығы ол біздің ата-бабаларымыздан тұқым қуалайтын ерекшелік. Негізінен ол күрделі ерекшелік. Оны тек қана бір ғана геннің жұмысымен түсіндіруге болмайды. Көптеген жылдар бойы генетиктер бұл тақырыпты зерттеп жүр. Ең соңғы үлкен зерттеу жұмыстарын қарайтын болсақ, ол 2 жылдай бұрын Табиғат, Nature деген халықаралық ғылыми журнал бар. Сол жерде қорытындылары шыққан. Ол жерде зерттеушілер, біздің әріптестеріміз 700 мыңға жуық адамды зерттеген. Олардың генетикасын және бойының қандай екендігін салыстыра отырып, арасында қандай сабақтастық бар екенін содан нәтиже қандай болды? Соның нәтижесінде қазіргі күнге генетиктер 600-дей шақты әртүрлі мутациялар бар дейді. Әр біреуінің өзінің осы бойдың қандай болатындығына үлесін қосып жатыр. Соның арасында 83-ші негізгі жаңа және үлкен әсерін етеді. Былай қарайтын болсақ, бұл негізгі гендердің көбісі мына өсу гормонымен байланысты. Сондықтан да бұл әрине соның ағзадағы қалай жұмыс істейтіндігіне әсер ететін гендер. Мұндай бойшаң адамдар бізде Қазақстанда сирек кездесе ме? Ондай дерек көздер менде жоқ. Бірақ оны жүргізу керек. Жалпы біздің аталарымыз, ата-бабамыз жа Қалдыбай атада айтып қалды ғой, бойшаң келген кісілер,
батыр тұлғалы, иә? Енді қазір неге біз ұсақталып кеттік? Осыны генетика тілімен қалай түсіндіруге болады? Бұл жалпы кімге байланысты? Ананың қанымен келе ме балаға, әлде әкемен ба? Жоқ, бұл әкенің гендері ме? Бұл екі жақтан да келеді негізінен. Біз өзіміздің көбіне біз қайсысын аламыз? Геномымызды 50% шешеден, 50% әкеден аламыз. Сондықтан да бірдей. Бірақ бұл жерде мысалға гендердің доминантты және рецессивті түрлері бар. Соның ол ықтималдыққа байланысты қалай жаңа организмде қалай қалыптасатындығы, бұл тек қана ықтималдылық. Сондықтан да бірақ неге қазір бізде сондай дене бітімі ірі, тұлғалы, сондай батыр тұлғалы адамдар аз арамызда? Бұл егер жалпы біздің денеміздің немесе тәніміздің ерекшеліктеріне қарайтын болсақ, ол тек қана генетика емес, ол сонымен эпигенетика. Ал эпигенетика ол ортаға байланысты. Сондықтан да бұрын мысалға біздің дәстүріміз бойынша кішкене тамақтарымыз бөлек болатын, шұғылданатын істері бөлек болатын. Сондықтан да оның әсерінен сізде гендік потенциал болса да, оны қалай әрі қарай іске аса ма, аспай ма, соған да байланысты. Сондықтан да мүмкін біздің қазіргі ортамыз кішкене басқаша болғандықтан, яғни жейтін тамағымыз, жұтып жатқан ауамыз, бүгінгі өзіміздің кәсібіміз, осының барлығы әсер етеді. Әсер етеді екен, иә? Бірақ негізі ол тұқым қуалайтын. Егер сізде мысалға белгілі бір гендердің мысалға вариациялары болмаса, онда сіз қаншалықты жас болғанда, қаншалықты көп тамақ ішсеңіз де, сізде ол потенциал болмағандықтан ол шықпайды. Жақсы, мен түсіндім. Жарайды, тарих жағына қарай бармай-ақ қояйық, иә? Қалай біздің қанымыз бұзылғанын. Жарайды, Қалдыбай ата, әңгіме? Иә, әңгіме сізге бұрдық қайтадан. Мына аяқ киіміңізді көзім түсті. Иә, ол қарай бер. Иә. Сіз жаңа айттыңыз, Ташкеннен тапсырыспен. Иә, Абдрахтан бар тігіп береді. Иә. Қызсам, сізге де бірін тігіп берейін. Мынаның өлшемі қанша? 47-48. 47-48. Широкий қазір. Мен қасына аяғымды қойып көрейін. Қоямын ғой, қой. Любой жерді қоямын. Сен аяғын баспасаң болды. Сүріп көрейін. Қоямын, былай ғой, қоямын, қуатым, қоямын. 47 сантиметр. Менің 30, менікі 39. Ой, нормально. Сіздікі де не подарок болады. Қызгенің шекі жарай. Қырсау өткесін, ол жаңа ол аномалий болып есептеп тұр. Сіз нормально сіз. Нормально. Ол сұрайды ол, длина росту, длина стопы деп. Бой болғанда адам аяғы үлкен бола береді. Жақсы, дұрыс дейсіз ғой. Менің бойым бізде 20 болса, мұны жерде 26 сантиметр болады размер, мынандай болады. Жақсы. Енді мына бойды бір дұрыс мақсатта пайдалану керек қой. Волейбол, баскетбол дегендерді ойнап. Пайдаланбасырым ғой, пайдаландым ғой. Еліміздің туын көкке, биікке көтермедіңіз ба? Иә, енді ол өзім айтсам, алыстаған кетіп қалықтап кетпей қояйық. Кезінде өзім шамашарым бойынша волейбол ойнадық, жаттықтырушы болдық. Үлкен командаларда ойнадық. Әзірде жастарды баулып отырамын. Сол оңтүстік Қазақстан Мұхтар Әуезов университетінің, мына біздің оңтүстікте Шымкент қаласында, соның ішінде Түркістан облысының шығыс жекпе-жегі мен волейбол бірінші орында тұрады. И одан кейін футбол. Сол университетке келіп 40 жылдан бері сонымен айналысып келесің ғой. Әлі көрсетемін, ойнаймын, жастарды баулу. Неге? Жастарды саналы тәрбие сабар беріп, салауатты өмірге баулу. Жаңа кісі сұрағыңызда шамалы нелі болып қалды ғой, фаузы болып. Бұл экологияға байланысты, бұл жеген тамағына байланысты. Әзірге мына біздің 21-ші ғасырда жетеді, жаһандану дәуірінде жұмыртқа атмосферамыз, іске қылыптарымыз бәрі мына көбісі шылым шегеді, арақ ішеді, мынандай несі бар. Сонан кейін адам төмен қарап кете береді, өспектен бұрынғысынан айырылып қалады. Соның үшін біз соларды сондай жаман әдетке баулымау үшін салауатты өмірге баулаймыз, баулып келе жатырмыз. Көк туы желбіреген Қазақстанды келешекте жақсы жастары болу үшін қолдан келген тәлім тәрбие беріп жатырмыз. Дене береміз, салауатты өмір көріміз. Енді бұл дені саудың жаны сау дейді. Бұл бойыңызбен сіз мақтанасыз ғой, сіз ерекшесіз. Ал кері бір әсерін тигізген жерлері болды ма? Бар ғой, күнде болып жатыр ғой. Не істейді? Бірінші әсері бәрі қолдан сөйлетке сүйек дейді. Екінші үйіне қонаққа шақырады. Ол кері әсер емес сізге. Жақсы емес. Гүлназ ханым, айтып болайыншы. Екеуміз қазір түсінбей қаламыз. Жақсы, жақсы. Баяғы заманда келіншектер жүз әйел сөйлеп отырады да, біреуін түсінбейсің. Жүз еркек отырады, біреу сөйлеп, біреу. Кезек сұрақ. Уақытымыз тығыз ғой, менің сұрақтарымды қойып үлгеру керек. Рахмет сізге. Кешірім сұрайын, конечно. Пайдасы көп бұның. Халық ел сыйлайды. Белгілі адам боласың, аяқ астында жүрмейсің. Сондай сияқты. Құрметтейді. Бата беріп отырасың. Міне, ол Түркістан облысында ұзатқан қыз түскен келінге бата беріп басыңыз. Аса деп айтты ғой. Бірінші рет мен осы 40 жылдан бері телеканал ұшып, ата деген сөзді сіздерден естіп жатырмын. Абылай хан екеуіңізді қуанып қалдым. Әрдайым бәрі ата әже болып жүре берейік иншалла. Сұрағыңды бере бер, тоқтама.
Сіз иә, жаңа суретке түсудің не сайып, сіз керісінше деп. Бір кезде настроен болмайды, шаршап тұрасың. Бір кезде ұрлап түсіреді, онда жек көрем. Адам сияқты келіп, сұранып түсіреміз ғой, Құдайға шүкір. Мен өзім кейін кезде, анау, борт провансы дейді ғой, сүвердесі, солармен үскен жақсы көрем. Мені қалтамда әзі үшеу өтірім. Ой, сіз таңдайды екенсіз ғой, олар әдемі, ұзын. Керемет қыздар. Ал енді сол жеке өміріңіз туралы қазір сәлден соң айтамыз. Айтайық. Иә, экранға назар аударайық. Иншалла, Құдай қаласа. Арамызда жүрген альбинос Нұрділдәні не мазалайды? Қазақстандағы шашы ең ұзын әйел өз құпиясымен бөлсе ме? Туғаннан зағип Нұрдананың арманы не? Алматы облысының тұрғыны жүрегінің оң жақта орналасқанын неге кеш білді? Қалдыбай ата маған стюардессалармен түскен фотоларын көрсетіп жатыр. Ішінде Өзбекстан хавайолары, Уральский линия Екатеринбург отағы, и өзіміздің Эйр Астананың ару перизат Ләйла қыздары бар. Коллекция жасап жүр екенсіз ғой, иә? Құдай қаласа. Әрдайым көңілді жүресің де. Иншалла. Иә, стюардессаларымыздың құлағына алтын сырға тек солар ғана түседі екенсіз бен. Бақытты екен, иә. Кеше велеттеме түстім кеатқанда. Мойна деген қызымыз бар. Бәрекелді. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Төменде көрсетілген телефон нөмір арқылы хабарласып, әлеуметтік желіде пікір қалдырсаңыздар болады. Біз жалғастырамыз. Келесі кейіпкерімізді ортаға шақырмас бұрын экранға назар аударайық. Республикалық Әзірет Сұлтан мешітінде жұмыс жасаймын. Осы 2017 жылдан бері. Туу өскен жерім Түркістан қаласында. Семьяда жеті адамбыз, жеті ағайындымыз. Екі әпшем туры мен сияқты, альбинос дейді. Жақсы осы мынау Әзірет Сұлтан мешітінің бүкіл тазалығы, жағы философ дейді, басқа дейді, сол жұмыстың бәрін біз атқарамыз. Менің әкемнің әкесі осындай кісі болған. Бізде былай айтады ғой, наследственный дейді ғой. Ешқандай жалбым жоқ, Құдайға шүкір. Ел қатар өмір сүріп жатырмын. Ешкімнен кем емеспіз. Келіншегім де бар. Осы жерде жұмыс жасаймыз. Қазір Сұлтан мешітінде. Нұрділдәнің біз жұмысына өте ризамыз. Атқарылатын берілген тапсырмалардың бәрін өз ойдағыдай атқарады. Больницада жатырмын. Шашымнан пари кемес па деп, шашымды біреу тартып отыр да, пари кемес па дейді, жоқ өзімдікі дейді. Құдайдың құдіретінде олар да бір енді таңғалып отыр да. Әрбір адамның арманы ғой, бала сүю. Үйленгенімде 2014 жылы январда үйленгенмін, содан бері кішіне. Болмай жатыр енді, Алла тағала сынап жатқан шығар бәлкім. Ерекше екенімді. Бәлкім мектеп оқып жүрген деп шақ. Көбінесе мен ол орысқа теңдейді. Орысшаны сөйлейді көп адамдар. Мен жаңа қазақша жауап беремін. Қазақша жауап берсем, сен қазақсың ба дейді. Көп қиналатыным жаздың күндері. Күнге көп шықпауға тырысамын. Күнге жаңа көзім шағылса да жұмылып қалады. Сосын мына қолдарым күйеді де бір қабат терісі түседі. Қыздар, Нұрділдә бүгін біздің студияда. Отыра қойыңыз, жайғасыңыз. Жаңа сіз туралы бейне сюжет көрдік. Жалпы бұл альбинос адамдардың өзгелерден қандай ерекшелігі бар? Енді ерекшелігі ақтығы. Ақтығы. Яғни бетінде бір пигментация жоқ, иә? Аха. Солай деп түсіндіреді ғой дәрігерлер. Солай түсіндіреді. Негізі бұл тұқым қуалай ма? Тұқым қуалайды. Сіздерде кім? Мысалы менің әкемнің әкесі ақ кісі болған, осындай мен сияқты. Әкем дүниеге келгенде атам келіп деп қатты қуанған. Мысалы қатты қуанып, енді екі әпшем бар. Оларда альбинос ба? Оларда альбинос.
олар да тұрмысқа шыққан, бала шағасы бар. Бірақ ал олардың балалары? Кәдімгі қара сіздер сияқты. Міне, сізді көрсетіп жатыр қазір біздің режиссеріміз экраннан. Мына кісі кім жаныңыздағы? Ояған көзімен жетпейді. Жақсы. Мына анаңыз шығар, достарыңыз, туыстарыңыз, қоғамдық көлікпен көп жүресіз бе? Иә. Иә, сонда түскен суреттер ғой деймін. Ашкедегі ол мен әкем. Неке? Жақсы, жалпы альбинос адамдардың көзі нашар көреді, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой. Әлде тек сіз ғана ма? Жоқ, ол туылғаннан осылай болып туылған. Алыстағын көрмейді, жақыннан кәдімгідей сіздер сияқты көре береді. Жақсы. Жалпы альбинос деген кімдер, олар неліктен бұлай өмірге келеді? Экранға назар аударайық, содан соң әңгімемізді жалғастырамыз. Альбиностар жұмбақ, әдемі, таңғажайып жаратылыс иелері. Олардың өте сирек екенін есепке алсақ, бұлардың нағыз табиғат ғажабы десе болады. Алайда олардың өмірі жеңіл ме? Альбинизм ағзадағы пигменттер жүйесінің ауруы, дәлірек айтсақ, пигменттің жоқ болуы. Альбиностар туралы алғашқы деректі ежелгі рим жазбаларынан кездестіруге болады. Онда орта ғасырлардағы адамдар альбиностарды жын перілердің көмекшісі деп санап, оларды тірідей өртеп жіберіп отырған. Немесе туа салысымен көміп тастағаны туралы деректер де бар. Альбинос адамдарды тану қиынға соқпайды. Ақ шаш, боздыраған ақ тері, мөлдір кірпіктер. Еуропа ғалымдарының зерттеулер бойынша 20 мың адамның бірі ғана таза қанды альбинос болады. Олардың терісі ақ, шаштары ақшыл, көздері қызыл келеді. Мақсат мырза, альбинос, бұл альбинизм, да? Солай айтамыз ол, медицина тілінде, бұл дерт пе? Ол тұқым қуалайтын, иә. Оның негізінде сол дұрыс айтып кеткенде пигмент, ол меланин. Ол мына бізді қара түсті меланосома деген органелла, да, жасушада жиналады және ультрафиолеттен қорғайды. Оның меланиннің, меланоцит клеткаларында жұмыс атқаруына көптеген гендер қатысады. Соның мысалы метаболизмнің дұрыс жұмыс істемеуі сол гендердің осындай альбинизмге алып келеді. Оның мысалға тұқым қуалайтын болғандықтан ол мысалы рецессивті түрі болады. Егер әкесінен шешесінен алса, екеуінде де бұл жұмыс істемейтін гендер онда қалыптасуы мүмкін. Бірақ одан да басқа мысалға тек қана көзден ғана альбинизм болатын, X хромосомамен ғана бірге тұқым қуалайтын бар, тек қана көзге әсер ететін. Сонымен бір қатар мысалға тұқым қуаламайтын, бірақ сол сирек кездесе, кездейсоқ мутациялардың пайда болуымен пайда болады. Және бір қызығы, мысалға 20 мыңнан бірі ғана альбинизммен адамдар кездеседі деді ғой. Соның егер ең шоңғырланған жерлерін көретін болсақ, ол Африкада өте жиі кездеседі. Ол жердегі зерттеу ыстық климат бөлек қой. Иә, бөлек. Сол зерттеулердің нәтижесінде сол бұрын бір ортақ атадан кезінде мутация пайда болған, содан кейін ол жердегі сол популяция өмір сүретін адамдар бір жерде араласқандықтан солардан қайта-қайта сол геннің таралуынан альбинос популяциясы көбейді. Яғни бұлардың айырмашылығы қарапайым жай адамдардан, иә, яғни пигментациясының болмауы, иә, сосын көздері нашар көреді. Сол, өйткені көзде де біздің көзімізде де мына қарашық, ол жердегі пигмент қой. Егер ол жерде пигмент болмаса, ол көздері содан нашар көреді. Тым қатты мына жарық түсіп, ультрафиолет көздің түбіндегі жасушаларға қатты әсер етеді де, ол анау зақымға келеді. Нұрділда мырза, сіз мені осындай қашықтықтан көріп отырсыз ба қазір? Иә. Сұлбамды ма әлде? Тұр әлпетімді көріп отырсыз, анық, иә? Иә. Иә. Жалпы 13-ші маусым әлем бойынша альбинизм туралы ақпараттарды түгін атап өтеді екен, иә? Жалпы бет жүзінің ерекшелігін тиімді пайдаланған жұлдыздар кімдер олар? Экранға назар аударайықшы. Альбинос адамдардың ішінде бүкіләлемдік танымалдылыққа ие болған талантты жандар жетерлік. Солардың бірі Деннис Херли. Ол Америкаға танымал әнші, әзілкеш, актер әрі жазушы. Шон Росс модель болып танылған бірінші ер альбинос. Сән индустриясында өз орны бар. Конни Чиу модель болған бірінші әйел альбинос.
Американдық хип-хоп рэпер Крондон да альбинос. Оның әндері кең танымалдылыққа ие. Стивен Томпсон да өз ерекшелігінің арқасында әлемге ата әйгілі модель болып отыр. Бүгінде Нью-Йорктағы Майор модель агенттігінде жұмыс істейді. Нұрділдә мырза, қайда жұмыс істейсіз сіз? Мен Республика газет сотамышында жұмыс істеймін. Тазалық шоу 2017 жылдан бастап сорада істеп келатым. На көздің нашар көруі сол жұмысыңызға кері әсер етпей ме? Жоқ, онда ешқандай кері әсері жоқ. Бір просто алысты көрмейміз ғой. Орада ешқандай не қиындық тұрмайды. Иә, ортамызда сол сіз жұмыс істейтін Әзірет Сұлтан мешітінің өкілі Мейрамбек мырза отыр, иә? Қош келдіңіз. Нұрділдә, қашан жұмысқа сіздерге тұрды? Нұрділдә 2017-ден бастап жұмыс істейді екен. Менің өзім келгеніме 5 ай болды. Бұл Нұрділдәнің мына атқарып жатқан қызметіне ешқандай біздің мешіттің тарапынан бұған не жоқ, жаңағыдай. Ешқандай сын жоқ, бәрін жақсы атқарады. Немен айналысады? Бұлар тазалықшы. Мешітіміздің тазалығына жауапты кісілер. Сүртеті, басқа жерлері бар, мусорларды шығарады, сондай өздеріне белгіленіп берген жұмысын атқарады. Өте жауапты, жолдас екеуі де біздің мешітімізде жұмыс істейді. Бәрекелді. Иә. Нұрділдә, сіз Қазақстандағы өзіңіз сияқты альбиностарды танисыз ба? Енді отбасы мүшелеріңізді айттыңыз. Екі әпшем бар. Араласып тұрасыз ба? Одан кейін жиендерім бар. Сосын Қызылордада біреуін көрдім. Ташкентте көрдім. Папамның әпшелері бар. Көп. Түркістанның өзінде 6 альбинос тұрады. Жақсы. Біз енді сирек кездесетін дерт деп тұрмыз ғой, бірақ Қазақстанда сол кісілер туралы біздің тілшілер бейнесюжет дайындаған екен. Көріп алайық, иә? Альбиностар әлемнің барлық елінде кездесетіндей, Қазақстанда да ондай жандар бар. Солардың бірі оралдық 3 жасар Дилназ. Отбасының тұңғышы болған оның осындай болып дүниеге келуі ата-анасы үшін тосын жайт болды. Альбинос болып дүниеге келген тағы бір отандастарымыз Әсел мен Камилла Ақтау қаласында тұрады екен. Әселдің жасы 14-те, ал Камилла бір жас 8 айда. Аналары Айман Сарқытованың айтуынша, қыздарының осындай кейіпте дүниеге келуі олар үшін күтпеген жағдай болған. Нұрділдә, сіз 2014 жылы үйлендіңіз, е? Иә, 2014 жылы. Қалай енді, отбасы, бала-шаға бар, балалар дәрігерге көрінді ме? Жоқ, енді 2014 жылы үйлендім. Келіншегім кішкене құрсақ жағынан кішкене проблема болатыр. Жарайды, бола жатар. Иә, құдай қаласа, бұл сынақ қой, Алланың берген бұл сынақ қой, өмірдің өзі сынақ қой әрбір адамға. Яғни сіздерде әзірге бала жоқ. Иә, бала жоқ. Ниет бар, әрекет жасап отыр. Дәрігерлер не дейді? Мынау Астана қаласындағы отбасын жоспарлау орталығында екеуміз де тексеріп отырмыз. Қазіргі таңда солар қорытынды шығарады деп ойлаймын. Негізі бұл альбинизмнің сол сіздердің араларыңызда сәби болмай жүргеніне себебі бар ма екен? Жоқ, оның ешқандай қатысы жоқ ол. Жиендерім бар деп отырсыз, иә? Яғни, иә, оның ешқандай қатысы жоқ. Оның ешқандай қатысы жоқ. Жалпы сіздің басқа да денсаулығыңызда ешқандай бір ақаулар, ештеңе мазаламай ма? Осы бір ерекшелігіңізден басқа. Аллаға шүкір, басқа мазаламайды, жақсы. Сіз негізі белім ауырады деп айтыпсыз біздің редакторларға, иә? Грыжа бар белде. Белде грыжа бар. 2008 жылы нағашым ауылына барып, кесілген, жаңадан кесілген терек көтеріп, содан бел тілтете қалды. Содан бері ауырады. Содан бері ауырады, иә? Біздің бізде мен арық тұғым. Біздің ортамызда осы омыртқа дертіне қатысты сіздің сұрақтарыңызға жауап бере алатын дәрігеріміз отыр. Бекзат ханым арнайы шақырдық. Бекзат ханым, бұны емдеп жазуға бола ма? Иә, сәлеметсіздер. Қазақстанда бұл омыртқа жарығы деп қояды. Грыжа атауымен көп аталып жатыр. Бұл енді 20 жастан 50 жас аралығында кісілерде көп кездеседі, әсіресе ер адамдарда. Бұл кісі жаңа айтып өтіп кетті. Бұл көбінесе суық тиюден, екіншісі жаңа ауыр зат көтеруден, омыртқа арасына дискідерге жаңа қысым түсу арқылы жарық пайда болып, ары қарай нерв қысу
субаурлар пайда болады. Бұны қалай емдеуге болады? Қазір таңда жеңіл дәреже, жеңілде орта дәрежеге дейінгісін біз мен өзім ине және шөп дәрілермен емдеп жатамын. Ал өте ауыр дәрежесін отаға жүгінеді. Бірақ қазір таңда, Құдайға шүкір, заман дамыған, біз өзіміздің тәжірибемізді отаға жеткізбей емдеп жатырмыз. Негізі сол дәрігерлердің өзі айтады, ота жасатпаған абзал дейді, иә? Өйткені отада гарантия жоқ. Иә. Енді сіз қандай көмек бере аласыз біздің Нұрділдаға? Өзімнің орталығымда омыртқаға, осындай ауруларға өзім ине және шөп дәрілермен емдеп жатырмын. Осы бағдарламада сіздер шақырған екенсіздер, осы кісіге онда мен өзім арнайы сол ауруынан сауыққанша осындай көмек көрсетуге ниеттеніп отырым, әрі тегін сертификатымды әкеп отырым. Жаңа бұл кісі айтып кетті, жұбайында екеуінде жаңа ортасында бала да жоқ деді, ол жағына да енді басы бір алла көмектеседі, ары қарай мен ол кісіге де көмектесуге ниеттемін. Ниетіңізге рахмет, қошемет ағайын. Табыстасаңыз болады. Яғни, бұл алтын ине сауықтыру орталығына сізге тегін ем ұсынып жатыр. Жұбай екеуі бірдеге ем алса болады. Рахмет. Тақырыбы мен ерекшемін. Студиямызда Қазақстандағы бойы ең ұзын адам қонақта. Оның бойы 2 метр 14 сантиметр. Арамызда жүрген альбинос Нұрділданың да мәселелерін ортаға салдық. Алда көретіндеріңіз Қазақстандағы шашы ең ұзын келіншек шашын қалай күтеді. Көз жанары көрмесе де бірнеше аспапта ойнайтын Нұрдананың арманы не? Алматы облысының тұрғыны жүрегінің оң жақта орналасқан неге кеш білді? Бұның барлығын жарнамадан соң айтамыз. Қазақстандағы шашы ең ұзын әйел өз құпиясымен бөлсе ме? Туғаннан зағип Нұрдананың арманы не? Алматы облысының тұрғыны жүрегінің оң жақта орналасқанын неге кеш білді? Арнаға жаңадан қосылған көрермендер үшін тағы да ескерте кетейін, бұл ниет әлеуметтік жобасы. Біз тікелей эфирдеміз. Экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласыңыздар және әлеуметтік желілердегі ресми парақшамызға пікір қалдырыңыздар. Біздің бүгінгі тақырыбымыз «Мен ерекшемін». Біз осыған дейін Қазақстандағы бойы ең ұзын адам 2 метр 14 сантиметрлік Қалдыбай Атажановпен тілдестік. Сондай-ақ альбинос Нұрділда Мүсілмовтің де өмірмен жақынырақ таныстық. Алдағы уақытта Қазақстандағы шашы ең ұзын әйел шашына қалай күтім жасайтынын білеміз. Туғаннан көзі көрмейтін Нұрдананың арманы не? Жүрегі оң жақта орналасқан Алматы облысының азаматы өзінің ерекше екенін қашан білді? Біз тікелей эфирдеміз. Бізге хабарласуды ұмытпаңыздар. Иә, өкінішке орай біздің келесі қонағымыз Нұрсұлтан қаласына келе алмады, бірақ ол қазір Жаңаөзен қаласында бізбен скайп арқылы байланысқа шығады. Себебі ол сапарға кеткен болатын. Ақмоншақ, сіз бізді естіп отырсаңыз. Сәлеметсіз. Қазір біз сіз туралы шағын ғана бір бейне материал көріп алайық, содан соң әңгімемізді жалғастырамыз. Жақсы ма? Байланыстасыз ғой. Қазақстанда да шашы ұзын әйелдер бар. Солардың бірі Ақмоншақ Исабергенова, Нұрсұлтан қаласының тұрғыны. Жасы 28-де. Шашының ұзындығы 1 метр 60 сантиметр. Ол шашын 14 жастан бері өсіріп келеді. Ақмоншақтың айтуынша, көптеген адамдар оған сенбей, шашын ұстап көреді екен. Егде жастағы адамдар келіп, ризашылығын білдірген кездері де болған. Ақмоншақ, тамаша. Сіз туралы бейне материал шағын ғана көріп алдық, шашыңыздың ұзындығын да біліп алдық. Қашаннан бері, 14 жасыңыздан бері өсіресіз, иә? Иә, 14 жасымнан. Мүлде қиған жоқсыз? Жоқ, жыл сайын қиып тұрамын. Қанша сантиметр қиясыз? 15-20 сантиметр. Ал неліктен өсірдіңіз? Анаңыз айтты ма, әлде өзіңіздің қалауыңыз болды ма? Жоқ, себебі әжемнің суретін көргенмін. Жас кезінде шашы ұзын болған, сол қызығып өсірем деп, содан да ұзын қылам деп, сол себеппен өсірдім. Арасында шаршап кетпейсіз ба, шаштың күтімін енді бәріміз жақсы білеміз ғой. Сусабын да шақ келмейді, үйдің ішінің барлығы шаш деген сияқты. Ондай болмай ма? Енді арасында қиындау,
ауыр болады, бас ауырады арасында ауырлықтан. Ал қандай кеңес бересіз бізге? Қалай күту керек шашты? Шыны керек, мен фен ештеңе қолданбаймын. Басымды жуамын, шаш өзі кебет. Дұрыс. Аптасына екі рет, қазір енді балалар болғасын, аптасына екі рет жуамын, бұрын үш рет жуатын едім. Мхм. Боямайсыз? Бояймын, себебі ақ шаш бар. Айына бір рет бояп тұрамын. Негізі, енді бәрібір ерекшесіз ғой, мынандай ұзын бұрын, иә? Бұрылып қарайды шығар, қыздар сұрайды шығар, үлкен кісілер, иә? Иә, қызығат, далада жүрген кезде суретке түсіреді. Жақсы. Маған ақмоншақты бере қойыңыздар, режиссер. Мен көрмей тұрмын. Аха. Ақмоншақ. Иә, естіп тұрмын. Иә, барсыз ғой. Яғни бояп тұрамын дейсіз, иә? Фен қолданбаймын. Жақсы. Енді жалпы болашақта бір қиям деген ойыңыз жоқ па? Қазір қиғым келмейді. Шыны керек. Ұзын болған өзіме ұнайды. Жақсы, ана бояған кезде қаншама бояу керек деймін де, ананың ұзындықтың барлығын қамту керек қой. Ол қаншама қаражат шығын. Шашыңызды көрсетші беріңізші тағы бір рет. Біз әрине мына жақтан видеодан көрдік, бірақ сонда да. Иә, өзі рас па, өтірік па деп қояйық. Иә, дұрыс. Мінекей, көрдіңіздер ғой. Рахмет. Сұхбатыңызға рахмет. Сәттілік серігіңіз болсын дейміз. Құрметті көрермен, осы орайда әлемдегі ең ұзын шаш иелері жайлы тілшілеріміз арнайы материал дайындаған екен. Көріп алайық, одан соң әрі қарай әңгімемізді жалғастырамыз. Үндістандық Нилан Шипатель 17 жаста. Оның шашының ұзындығы 1,8 метр, ал қытайлық Нилин Мейдің шашының ұзындығы 2,5 метр. Ол шашын 14 жыл бойы өсірген. Нью-Йоркте тұратын Гиннес кітабының рекордшысы Аша Манделаның шашының ұзындығы 2,6 метр. Осы тізімнің ішінде шашына ерекше мән берген үндістандық азамат та бар. Сабджихбай Ратваның шашының ұзындығы 15 метр. Қоңырау шалған көрермен бар екен, тыңдап алайық. Сәлеметсіз бе? Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Есіміңіз? Мен. Алло? Иә. Сәлеметсіз бе? Айта беріңіз, сұрағыңыз. Түркістан қаласынан хабарласып тұрмын. Мен мына Мүслімов Нұрділдәнің қарындасы болам, туған. Таныдыңыз ба, Нұрділдә? Иә, әрине, ағам, бауырым. Яғни сіз де ерекшесіз? Жоқ, ерекшеміз, мен қара тормын. Қара торсыз ба? Екі қарындасым бар деді ғой бізге. Ерекше. Екі әпкесі ғой, мен басқаша қарындасым. Әпкесі ма? Жақсы. Қандай сауалыңыз бар? Мен сауалым болғанда сіздерге де жалпы алғысымды білдірейін деп едім. Ниет бағдарламасына, Қазақстан телеарнасының ұжымына. Рахмет. Ағама да ерекше жан деп айтқандарыңызға, ағама да өзін айта кететінім, бауыр ретінде бұл кісінің мүмкіндігі шектеулігі екендігіне қарамастан, алғарай ұмтылғанына да өзім алғысымды білдіріп, өте керемет жан деп айтқым келеді. Рахмет, рахмет. Тек ауыз сөзім. Ағаңыз бүгін студиядан құралақан кетпейді. Грыжасы бар екен, елінде иә. Мінекей тегін ем қабылдайды. Рахмет, хабарласып тұрмыз. Жақсы, сау болыңыздар. Біздің студиямызда бетімізді әрлейтін, шашымызды жөндейтін, сіздердің алдарыңызда менің шашымның әп-әдемі болып тұрғанын осы қадағалайтын Әсем ханым отыр. Шаштараз деп айтсақ болады, бет әрлеуші. Әсем ханым, жаңа ақмоншақты көрдік, шашын ұзын. Енді арнайы бір қандайда бір күтім жасайтын туралы енді фен қолданбаймын деді. Фен қолданбайтын мен де солардың қатарынан, иә, шашын бірақ бояйды екен. Енді алдағы уақытта негізі қиып тұру керек па шашты әйел адам? Жалпы қалай күтім жасау керек, соны айтып кетсеңіз. Күтім жасағанда бұл ханымның өзінің күтімі жетілікті. Тек қана мен жылына бір рет емес, бір-екі айда бір-екі сантиметрден кесіп тұруға кеңес берер едім. Неге? Біртіндеп құрғайды ғой, біртіндеп құрған шетінен ақырындап кескен жөн, жинап-жинап кескеннен құры.
түрі әдемірек болады шаштың. Екіншіден, жалпы әйел адамның энергетикасы шашында, сондықтан да мен қолдаймын олай ұзын шашын болған. Феннің де қолданбаған өте дұрыс, шашты кептіріп жүреді. Жалпы өзінің шашының түрі өте әдемі, жылтыр. Негізі ол табиғи адамның өзінен болады, жейтін тамағымыз, ауамыз әсер етеді ғой оған, бәрі. Иә, оның үстіне ген де бар. Мамасынан әдемі шаш берілсе, қыздарында да әдемі шаш болады. Жақсы. Мен осы орайда генетиктен сұрағым келіп отыр, Мақсат мырза. Ақмоншақтың шашына қатысты сіз не айтасыз? Бұл екінің бірінде кездесе бермейді ғой. Өсіргісі келіп те, мысалға қыздар талпынып жатады. Шаш шалғап, арнайы қазір шаштараздың көмегіне жүгінетіндер бар. Солай ғой, әсем? Иә, әрине жұқа болады. Иә, табиғи емес жолмен бір шаштарды жалғап алады. Бұған қатысты не дейсіз? Жалпы тұқымда осындай шаш, ұзын шаштар әдемі болады ғой, егер де ақмоншақта осындай шаш болса. Иә, әрине, солай. Және де онымен қоса оның мысалға шаштың мысалға түсі және оның қандай қатты ма әлде әндай керісінше жұмсақ па, соны ол барлығы ата-анадан, яғни оның артындағы ата-бабаларынан келе жатқан тұқым қуалайтын ақпарат. Жақсы, түсінікті. Құрметті көрермен, бұл Ниет әлеуметтік жобасы. Көріп отырғандарыңыздай, Қазақстандағы ең бойы ұзын Қалдыбай ата өзінен екі есе кішкентай. Жақсы. Туғаннан көзі көрмейтін Нұрдананың арманы не? Жүрегі оң жақта орналасқан Алматы облысының азаматы өзінің ерекше екенін неге кеш білді? Бұның барлығын жаңалықтардан кейін қайта айтатын боламыз. Жалғастырамыз. Туғаннан зағип Нұрдананың арманы не? Алматы облысының тұрғыны жүрегінің оң жақта орналасқанын неге кеш білді? Қайырлы күн көрермен, бұл Ниет әлеуметтік жобасы және оның жүргізушісі Гүлназ Әлімгерей. Біз бүгін өмірі өзгелерден ерекше адамдар жайлы әңгімелеп отырмыз. Туғаннан көз жанары көрмесе де бірнеше аспапта ойнап, әуезді ән салатын Нұрдана Арғынұлы бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз, Нұрдана. Рахмет. Нұрдана, неше аспапта ойнайсың? Мен өзім жалпы бірнеше аспапта ойнаймын. Домбыра, Ямаха, аккордеон, баян. Аккордеон, баян. Төрт-бес аспап дейсің ғой, Сен туралы біздің тілшілеріміз шағын бейне сюжет дайындаған, экранға назар аударайық. Рахмет. Нұрдана Арғынұлы Алматы облысы Текелі қаласының тұрғыны. Ол өнер сүйетін қауымға жақсы таныс. Домбырашы, әнші, сазгер, музыкалық аспаптың түр-түрінде ойнайды. Соның ішінде домбыра, гитара, синтезатор, аккордеон, қобыз, сырнайды терең меңгерген. Бір қызығы, ол түрлі аспапта ойнауды ешкімнің көмегінсіз өзі үйренген. 5-6 аспапта ойнайсың, Нұрдана. Иә. 12 мүшесі сау адам. Тіптен бір аспапта ойнаса қалай, ондай ынтасы, жігері жоқ кейбіреулердің. Қалай үйрендің? Енді мен негізі кішкентай кезімнен бастап қазақтың әңгімелерін тыңдап өстім. Бірақ ешқандай ұстаздан ешқандай сабақ алған жоқпын. Алланың берген тума талантымен осындай. Яғни өзің. Жалпы көзі нашар көретін адамдар, негізі мынау сезімталдығы, басқа да органдары жақсы жұмыс істейді, есту қабілеті, ес сезгіштігі. Негізі сен қай жақ жақсы дамыған сенде? Менде енді өзім ойласам, музыкалық өнер жақсы дамыған деп ойлаймын. Негізі өлең жазатын қабілетің бар екен, Өлең жазам, шабыт келген шақтарымда. Неше өлеңің бар? Аллаға шүкір шығармаларым көп енді. Қарындастарыма жазған, артымнан ерген екі қарындасым, Анар Нағила деген екі қарындасыма жазған әндерім бар. Орындап бересің ба бізге? Жарайды, орындап берейін. Жақсы, қазір. Микрофонды алайын.
Ал? Жарайды, сіздердің құрметтеріңізге тартып өткім келеді. Қарындастарыңның арманы орындалсын, сенің де біраз арманыңды естідік әнің арқылы. Жаңа бауырларыңды да көрдік. Көрсетіп жатыр бізге режиссерымыз. Негізі неше бауыр үйде? Қарындас інілер? Мен төрт ағайындымын. Менің күйін бір бауырым, екі қарындасым бар. Мен ең үлкенімін. Брайл әдісімен оқуды меңгердің ба? Жоқ, оқуға кіре алғам жоқпын. Алла бұйырса, оқысам деген армандар бар енді. Аллаға шүкір бәрі жақсы болады деген ойдамын. Ең үлкен арманың не? Ең үлкен арманым өмірдегі адамдан үйге барман көп болады ғой. Менің өмірдегі арманым әке шешемнің ақ жүз үйін көру. Туған елімнің, халықтың көңілінен шықсам деген арманым бар. Ары қарай өнерімді жетілдірсем деген арманым бар. Арманыңа жет, Нұрдана. Сенің анаң біздің студияда бүгін қонақта. Қош келдіңіз. Менің сізге сұрағым бар. Негізі Нұрдана балалардың ішіндегі ерекшесі ғой. Дәрігерлер сізге не деп еді? Құрсағыңызда жатқан кезде осындай ерекшелігі бар екенін айтып еді? Енді ол кезде есімде жоқ. Қай кезде байқадыңыз? Енді Нұрдана сол туылғаннан кейін ұққамыз жоқ. Аяғын басып жүрген кезде бірақ білдік. Яғни бір жасқа? Бір жасқа толғанда, иә. Бір жасқа оған дейін ұқпадық. Қазірде көзілдірігін алып тастаса, ешқандай көзінде ондай бір мүлтік жоқ. Мөп-мөлдір өзіңе қарап тұрады. Кәдімгідей басқа адамдарда сез алмайды енді андай бір. Дәрігерлерге көріндіңіздер ғой? Дәрігерлерге көріндік. Не дейді ол кісілер? Ол кісілер сол көз жанары толық өз көз ауыстыруға мындай андай операция жасауға болмайды. Сол көз жанары толық, бірақ көзінің сол ана нерв тамыры тұйық қан жүрмей қалған, тұйық болған өте жіңішке дейді. Сосын бір тал шаштың жіңішкелігінде өте жіңішке нәзік болған, содан сол көзге қан жүрмей қалған дейді. Сонда дәрігерлер бұл емделмейді деп отыр ма? Бұны енді бірден кетіп айта алмаймыз деді. Енді келешекте ғылым дамыса қалай болатын көреді көрмейді деп айта алмаймыз деді. Оны енді өздерің жүре көресіңдер деді. Сонымен бертін келе сол көрсете алмадық. Бір 5-6 жыл болып қалды. Енді ойлаймын енді
дене мүшелері үлкейгенде біраз енді тамырлар үлкейіп бір жақсылық бола ма деп үміттенемін. Бір үміт бар ғой. Бірақ енді тексертіп былай қарай бір немене қалғанға жағдайда жар бермей жатыр. Сол дегенмен Нұрдана ерекше бала ғой, бес аспапта ойнайды екен, өлең жазады екен. Нұрдана, әншілікті әрі қарай жалғастырасың ба? Жарайды. Жоқ, негізі ондай ойың бар ма? Оқып, өзің білім алып? Иә, енді әрі қарай өнерімді жетілдірсем деген армандарым бар. Қазір немен айналысып жүрсің? Қазір өзім музыкамен айналысам, басқа ермегім жоқ қой. Негізі мен саған бір әпкелік ақыл кеңесім дейма, мына Брайль әдісімен оқуды үйреніп алшы. Сол кезде біраз мағлұмат алып, өзің де сауатың ашылады. Себебі менің анам зағиптарға арналған кітапханада жұмыс істейді. Мен сіздердің мән-жайларыңызды жақсы білемін сол кісінің сөзінен. Осы нәрсе саған көмектеседі деп ойлаймын. Жарайды, рахмет. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Төменде көрсетілген нөмір арқылы бізге хабарласып, әлеуметтік желіге пікір қалдырсаңыздар болады. Келесі кейіпкеріміздің ішкі ағзасы теріс орналасқан, яғни бауыры сол жағында, көк бауыры, тіпті жүрегі де оң жақта орналасқан. Қарсы алайық, Базарбек Кенжебеков. Базарбек мырза, келе қойыңыз. Келе қойыңыз. Келіңіз аға. Мына жақтан өтіп, қазір былай отырамыз. Салам мәрсіздер. Мына жерге Қалдыбай атаның қасына отыра қойыңыз. Қош келдіңіз, ата. Иә. Шаршаған жоқсыз ба? Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Иә. Қобалжып тұрған сияқтысыз. Шақырған кезде бірден шықпадыңыз ғой. Әлде біреу ренжітіп қойды ма? Жоқ, ең соң шақырғаннан кейін ренжіп отырмын да мен. Қойыңызшы. Қазір енді сізді ренжітпейміз, керісінше сіздің ерекше екеніңізді біліп алдық. Сізбен бір әдемі әңгіме дүкен құрамыз. Сіз себебі біздің ерекше қонағымызсыз. Иә, өйткені екінің бірінің жүрегі оң жағында емес қой. Қошемет ағайын. Жүрегіңіздің оң жақта екенін қашан білдіңіз? 5-ші класс оқып жүргенде білдім. Виктор Иванович дейтін кісі болды, хирург. Иә. Шенгелдің врашы. Сол білді, сені кейін мына жақта деді, мені ойнарында кетіп қалдым. Оған дейін сезген жоқсыз ба? Мына жақтан ұрып тұр ма? Мына жақтан ұрып тұр ма? Жоқ, кім кеудені ұстап дейсің? Ешкім кеудемді ұстап көрген жоқпын. Бала күнде мән бермейсіз ғой? Иә. Бала кезде мән бермейсіз. Жақсы. Сіз туралы бір шағын ғана бейне материал көріп алайық, содан соң жалғастырамыз әңгімемізді. Иә. Қытайда туған. Мына жер Қытайдың шекарасы, мына жақ Советтің шекарасы. Екі ортада туғанмын ғой. Сонда бәнсадан шығарып жіберген, мына өледі деп. Көрімді қазып жаңағы, ақ жоңғышқан төсеп, үстіне ақ пірестені жауып қойған ғой, жүріп көмеміз деп жатқан ғой. Базарбек Кенжебеков Алматы облысы Шенгелді ауылының тұрғыны. 60 жаста, 3 баласы бар. Оның ішкі ағзаларының орны ауысып кеткен. Жүрегі мен көк бауыры оң жақта болса, керісінше өті мен бауыры сол жағында орналасқан. Мен осындай айна ерекше адам екенімді білмедім. Құдайдың құдіреті маған осы денсаулық бергеніне. 61 жасқа келдім. Осы жақында бір рентгендер келді ғой. Аға, сізде бауыр бәрі біз ауысып кеткен. Қызық адам екен деп қасындағы әйел шалқасынан түсті ғой. Ерекше адам екенін бұл кісіні мен өзім білмедім. Осы былтыр ма жа телевизияға келген кезде өстіп нетті де қойы ол. Ерекшелік несі бар, біз сияқты болсын. Жоғы екі жүрегі бар дейді. Ой тауба, о заманда бұл заман адамда екі жүрек бар деген мен де бірінші жерде есіп тұрмын. Басымызға бақпалар керек. Жомартжандар табылып жатса, көмектескеніне рахмет деп айтар едім. Аға, сіз жаңа ойнап айтқан сияқтысыз, бала күнім деп білдім деп, осы жақын шамада білдіңіз ау деймін. Жүрегіңіздің оң жақта орналасқан. Жақындарда да жаңа Шенгелдіге рентгендер келді ғой. Иә.
Сонда мен паспортым қалтамда болған. Содан? Сонгін жаңа сүртті, бір әйел шалқасынан түсті. Ойбай сұндығай деп. Иә? Жаңа... Ол дәрігер ме? Шалқасынан түскен әйел? Сол өрінгенде не? Иә. Сонгі паспортыңыз бар ма? Паспортым бар дедім. Әйті бір некеде жазып алды, болды кете беріңіз деді. Кетіп қалды. Сенегі қапшығай келді, Наталдығырғын келді. Содан басталды. Оң жақта жүрегіңіз деп айтты ғой. Оң жақта дейді, сонда ғана білдім ғой. Қызық екен. Бізге қоңырау шалған көрермен бар, сөйлесіп алайық, сосын әңгімемізді жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Түркістан қаласынан хабарласып тұрмын. Нұрдана деген зағип жігіт, айналайын, өмір жасың ұзақ болсын. Алла ешқандай жамандық көрсетпесін. 12 мүшесі түгел жігіттердің қасында сен қандай сымбатты реңді жігітсің. Өмірден түңілме, анаңа рахмет сенің сұрағым. Осындай балапақ тәрбиелеген. Рахмет. Рахмет апа, бүгін түркістандықтар бізге көп хабарласып жатыр. Айналайын, иттен көріне бер. Денің сау болсын, жарығым. Айтқаныңыз келсін. Нұрдана, естіп отырсың ғой, тілегін айтып жатыр апаң. Түркістандық. Рахмет. Рахмет, хабарласып тұрыңыз. Аға, әңгімеміз жалғастырайық. Содан не болды? Барлығы шулады, біреуі шалқасынан түсті. Иә. Содан. Сенегі содан басталды. Қапшығайда келді жаңағы осындай журналист. Енді жүрегіңіз ғана емес, тағы басқа да ағзаларыңыз орналасуы. Жоқ, мына жақта ғой. Адамдағыдай емес болып тұр ғой. Иә. Иә. Қандай өзгеріс бар? Тағы қандай мүшелер? Жүрек мына жақта, бауыр сол жақта ғой. Ой, бо. Бауыр, көк бауыр, бәрі мына жақта, просто жүрек, бүйрек қана бар. Бүйрек, жүрек. Бәрі мына жаққа ауысқан ғой. Иә. Біздің студиямызда ультрадыбыстық зерттеу дәрігер отыр, Мақпал ханым, иә? Қош келдіңіз. Рахмет біздің шақыртуымызды қабыл алғаныңызға. Міне. Ағамыздың жүрегін қазір біз көре аламыз ба? Барлығымызға қызық болып отыр. Шын ба, өтірік па өзі? Иә? Ал. Жақындасың ба сізге? Иә, маған жақынырақ отырыңыз. Жақынырақ отырыңыз. Мен былайырақ тұрайын. Ал. Ал, қазір мен менің микрофоным қайда екен? Міне. Ал, бере қойыңыздар. Дәрігердің комментарийін естіп отырайық, иә? Ал, жақсы, айта қойыңыз, кішкене бізге түсінікті болсын енді. Дәрігердің тілі мен емес, біз түсінетіндей қылып айтыңызшы. Мен мынау жүрегі. Жүрегі мына кісінің, жүрегі оңға бұрылған и оң жақта орналасқан. Мен датчигім мына оң жақта. Ал енді бауырына келетін болсақ, мен солға қарай, бауыр жаққа қарай кетемін. Бауыры оң жақта орналасудың орнына, сол жақта орналасып тұр. Иә, керісінше. Жүрегіңіз бен бауырыңыздың орны ауысып кетті, аға. Міне мынау жүрегі. Қазір біз жүрегін естейміз, жүрек қағысын. Естейікші. Так, қазір. Қанеке. Дұрыстап шығарып алайық. Естейікші. Қанеке сіз. Мүмкін бе? Ал керек болса, оң жақтан ұрып тұр жүрек деген. Қошемет. Жүрек қағысы 66. Бұл қалыпты ма? Бір минутқа. Иә, дұрыс. Дұрыс. Бәрі жақсы. Аға, енді бауырыңызды қарап жерейік, бәрі жақсы болды. Бауыр, әдемі. Ой, жақсы болды аға, барлығын біліп алатын болдыңыз. Орындары ауысып кеткенін онсыз да біліп келдіңіз ғой, енді жағдайын ішін айтып жатыр. Дұрыс бекен, ішкі жағында бәрі құрылымы. Бәрі жақсы. Дұрыс. Шынымен де солай. Осы қабырға жағыма ұрып. Әлі ұзақ өмір сүреді екенсіз, иә. Иә, Мақпал ханым, енді бұндай жағдай бізде сирек кездесетін жағдай ғой, иә? Иә, миллионға бір рет. Бір миллион адамнан солай бір рет. Енді жиілігі не келетін болсақ,
бір миллионға или жүз мыңға да бір рет кездесу болады, иә, сондай. Енді бұл орындар ауысып кеткен, иә, мысалы жүрек, бауырдың бұл қаншалықты адамның өзінің өмір сүру дағдысына бір кері әсер етуі мүмкін? Жоқ, кері әсер етпейді. Негізі кері әсер ететін болса, бұл жас кезінде біліп, жас кезінде денсаулығы нашарлайтын еді. Аға, басқа ешқа жеріңіз ауырмай ма сіздің? Бас ауырады, аяқ ауырады. Ол енді бауырмен қатысы жоқ қой ешқандай? Қатысы жоқ, оның дұрыс орналасқан пауына қатысы жоқ енді. Жүрегім түсі шәншейді анда-санда бұнада. Енді бұлар... Нешедесіз қазір? Ау, алпыс бірге кеттім. Енді болады ғой, ондай болады. Иә, ондай болады. Бұл енді өзінің адамның жасына байланысты ғой, иә? Бұл енді жасына байланысты, өйткені қазіргі кезде медицинаның статистикасы бойынша 30 жастағы кісілерде жүректері ауырып тұрады. Бұл медицина тілімен қалай түсіндіресіздер бұны? Стресс. Аға, сізде стресс екен. Ау. Үнемі стрессте жүресіз бе? А? Стресс дейді. Стресс дегенді түсінесіз бе? Жоқ. Иә. Түсіндіре кеттіңіз қарапайым тілмен. Қобалжыған, иә, соның. Уайымшыл. Уайымшыл. Иә. Басында үй жоқ болғаннан кейін уайымшыл боламын ғой. Басында үй жоқ, квартирадамын қазір. Оны төлейміз ай сайын. Сол көмегі тие ме деп осы Астанаға келдім ғой, атартып. Жақсы, бізді көріп отырған көрермендердің құлағына алтын сырға. Ағамыз, ағзалары ауысып кеткен ағамыздың арасында стресс бар екен, я бойында. Яғни уайымдайды екен, баспанасы жоқ екен басында. Егер көмектесем десеңіздер, редакциямызға хабарласыңыздар. Я. Жақсы. Қалдыбай ата, жаныңыздағы адам да ерекше екен. Өте керемет, дұрыс. Естіп отырмын, бәрі жақсы қабылдап отырмын. Жақсы дейсі ғой бұл. Иә, медицина тілінен де хабарым бар, бұлай да адам инфаркті бәріне түсініп отырамын. Жақсы. Біздің негізі бұны медицина тілімен, мен бәрібір түсінбей тұрмын бұны. Қалай ауысу бұның, қаншалықты бұл дұрыс нәрсе? Миллионда бір рет кездеседі деп тұрсыз. Жо, мен Қытайда туған ғой. Неге ауысты енді? Қытайда туғаныңыздың себебі шығар ол? Жо, Қытайда туған, тұра тұрыңыз. Қытайда туған мен өліп қалғам ғой. Бәрі сені шығарып саған. Көрімді қазып, ақ матаны бетіме жауып қойған ғой. Яғни туған бойдан ба? Иә. Туғанда алты айлық, алты ай кезінде. Не үшін түстіңіз ауруханаға? Білмеймін, мен кішкентай болғанмын мұнда. Сонан кейін әкем гимназияда мұғалім болған Қытайда. Ол кезде дәрігерлер ештеңе айтпаған ба, сол жаңағы сіздің ағзаларыңыздың ауысып кеткені туралы? Дәрігерлер шығарып саған ғой, өледі деп. Иә. Өледі деп шығарып саған, көрімді қазған, астыма жоңғышқа төсеп үстіме жауып қойған ғой. Содан қай? Әкеме біреу хабар берген. Ойбай, ана балаң өлді, өзі жерлейік деп жатырмын, жет деп. Әкем Қытайда мұғалім болған, сол атпен зырлатып келген. Сонан ана шешем андай емшегін күлге салып отырған ғой. Біреуден апиын сұрап, қой сұрап, жаңағы қойдың терісін еді. Міне ана қолын тықса дейді оң жақта, сол жақта жоқ, оң жақтан соғып тұрған. Жүрек жыбырлап. Анаңыз сезген оны, иә? Иә, бала тірі ғой деп неткен. Сонан кейін теріге салып, ана сүтті құйып жіберген ғой аузыма. Апиынды. Яғни дәрігерлер сіздің мына сол жағыңызды тексеріп жүрген ғой, иә? Яғни жүрек қағысы тоқтады деген соң анаңыз келіп тексеріп тұр ғой, қолын салып. Содан аман қалдыңыз ғой. Әкем қолын салған ғой. Әкеңіз. Иә. Сонан кейін жаңағы әкемді гимназиядан шығарып жіберіп соттады емес пе? Сен не үшін Қытайдан дәрі алып келіп балаң жазып алдың деп. Ана доғдырлардың бәрін қолап шыққан ғой. Мен шығарып жіберген. Яғни әкеңіз дәрі әкеліп жүреді сізге, сөйтіп соны ішіп жазылғансыз. Апиын берген ғой маған, апиын сүтке нетіп. Сонда бала жел болып кеткен ғой, олар бір доғдырлар білмейді ғой. Мақпал ханым, бұл қаншалықты дұрыс әдіс?
Бұл түсінгенім бойынша реанимациялық жаңағы әдістер қолданған кішкентай кезінде. Апин деген медицинский тілмен айтқанда опий. Опий бұл наркотикалық жаңағы дәрі. Негізі реанимациялық әдістерді істегенде соны қолданатын дәрі бірі болып келеді. Сол кісі опийді алып, жаңағы сүтке қосып, тамағына құйған, содан даусын шыққан. Тіріліп кеткен, иә. Yeah. Мүмкін жаңағы жүрек қағысы аз ұрыптылғандықтан ба, немесе нашар естіліп тұрғандықтан ба, бұл кісіні жаңағы қайтыс болды деп кішкентай кезінде. Иә. Yeah. Солай көмгісі келген, бірақ ата енді ата анасына енді үлкен рахмет, бұл кісіні реанимациялық әдістерді қолданып білгендерін біліп, аға көретін жарыңыз болған ғой. Иә. Солай болып тұр ғой. Жақсы. Бізде телефон қоңырауы бар екен, тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе? Айтыңыз, сұрағыңызды қойыңыз. Мен Шымкент қаласына хабарласып тұрмын. Мен сұрағым мына біздің Қалдыбай атамызға болады. Мен өзі нағашы әпкем бар еді, есімі Ұлдана, Жетісай қаласында тұрады. Осы кісіні біз барлық естіп жатырмыз бойдақ деп. Ол кісі мен әпкеммен таныстырайын деп едім, әпкем өзі ұялап, сондықтан қалай байланысын тапсақ екен деген. Жақсы, есіміңіз кім? Есімім Динара болады. Динара, рахмет. Есімді әпкем. Иә. Сол Қалдыбай атаға мен де осы сұрақты қойғым келіп тұрған. Хабардың басына мазалаған осы сұрақ мені, жеке өміріңіз туралы. Стюардесса қыздармен фотоға түскенін жақсы көреді екенсіз. Бірақ отбасыңыз жоқ, бойдақсыз. Дұрыс айтасыз. Қазақы мақалы бар, көңілге таудың алыстығы жоқ деп. Осы біреу сонда айтады деп отырамын. Өзімнің жерлесім, мынау қарындасым қуандырып қойды ғой. Алла қалап иншалла басса көрерміз, танысармыз. Иә. Енді осы нәрсе қой, көкшайдың батасы сияқты нәрсе. Бірақ осы жасқа келгенше Қалдыбай ата бір кездескен, көңіл жарасқан адам болған жоқ. Қалай болды ғой енді, біресе оны ұнатпайды, біресе біз ұнатпаймыз. Бір күн күліп тұрады, бір күн қабағын үйіп тұрады, бір күн фигурасы дұрыс емес, бір күн сәл баса жағдай, бір күн мінезі құлқы дұрыс емес, бір күн біз енді мынау қазақтың баласы текті болғаннан кейін тектілікті таңдаймыз ғой. Ай, өзіңізден болып тұр ау осы. Бар жағынан сай болсын дейміз ғой. Жігіттің жеті қырлы бір сыры дейді, әйелдің қырық сырлы 80 сырлы деп танаймыз да жаңағы. Соны ойлап жүріп қалдық қой. Көбірек қыздар таңдаушы еді осы қарап, сіздің талаптарыңызға сай келмеген ау деймін. Қаталдау емес. Қыздар айтады екен, анау неден шимпанзеден сәл түрі өзгесе болды бола береді деп. Құдай өзі кешірсін, ұлыста ұят жоқ. Енді әзіргі заманда екі жақты болып кетті ғой нәрсе. Ол енді несі рас, үйленбеген рас. Мүмкін. Көп көп рахмет, денсаулығы мықты болсын. Міне эфирде бір айтамыз, осындай жақсы ниетпенен бір үлкен жақсы ниетті бастамақ үшін енді Алла қаласа барармыз, көрерміз, танысармыз. Бәрі Алланың қолында. Бойыңыз кедергі болған жоқ па қыздармен танысқанда? Жоқ, бойда тұрған не бар? Бой деген ол бойда үшін адамның адамгершілігі болу керек қой. Біреу үлкен, біреу кіші, біреу мынандай 300 килограмм, біреу 17 килограмм суплабор қабырға омыртқасы салынып тұрады. Адамның адамгершілігі болу керек. Тәрімте емес, бас ақыл миесі ұзын болу керек. Гүлнәр шырағым, бойда тұрған не бар? Жақсы, жақсы. Бой үлкен адам үйленбесе деген сөз жоқ қой енді. Керемет әзілдеп қалжыңдатады екенсіз. Енді бастағасы мен қайда қарап программаңызға беріп жатырмын ғой. Жақсы. Бізге телефон шалған көрермен бар екен. Мүмкін тағы ұсыныс бар шығар сізге. Тыңдап көрейік. Енді мақұл, онда тұрған не бар? Сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыз ба? Мен Ақтөбе облысы Шалқар ауданынан звондап тұрмын. Менің жолдасымның жүрегі оң жағында. Қожа Ахмет Асымбай, Шалқар ауданында тұрамыз. Ал оны қашан білдіңіз? Осы 10 жылдықта білді. Жаңа докторлардың өзі таң қалған. Қазір нешеде жолдасыңыз? Қазір 60-қа толады жақында. 50 жасында біліп тұр, сонда? Иә, 50 жастарында білді. Яғни бұған дейін денсаулығы жақсы болған, иә? Жақсы, жақсы. Қазірде де жақсы. Қазірде жақсы. Иә. Жақсы. Тек оң жағында болғанын айтайын деп едім ғой. Жақсы. Сұрағыңыз жоқ қой, иә? Яғни жоқ, жақсы. Жақсы, рахмет көп-көп.
яғни бізде сирек кездесетін жағдай деп отырсыз, иә, Мақпал ханым? Мінекей, студиямызда біреуі Шалқарда, екіншісі табылып жатыр. Яғни... Енді біздің статистика бойынша 17 миллион адамбыз ғой Қазақстанда енді. Енді 17-30 адамдай бар шығар енді Қазақстанда. Сондай орналасқан. Жақсы. Жақсы? Иә. Тағы да қосарыңыз бар ма? Студиядағылар, ондай ерекше туыстарыңыз жоқ па? Жақсы, айта қойыңыз, маған микрофонды берсеңіз. Жақсы, сіздің де осындай ағза сауысқан ерекше туысыңыз бар ма? Мені бе? Жоқ, мен Нұрдана туралы айта кетсем деп едім. Жақсы айт. Ассалаумалейкум, алаш жұрты. Менің аты жөнім Дәркенбаев Әлікен Әділбекұлы. Алматы облысы Қазақ зағиптар қоғамдық бірлестігінің төрағасымын. Біздің облыста негізі көз жанарынан айырылған бірінші, екінші топтағы 1500-дей адам бар. Соның ішіндегі осы өте дарынды да таланты бауырымыз Арғын Нұрдана көптеген республикалық халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Жаңағы айта кетейін дегенім, көзі нашар көретін зағип жандарға қазіргі таңда мына музыкамен, сонымен массажбен айналысуға көптеген мүмкіндіктер жасап жатыр. Бірақ енді осы Нұрдана бауырымызға біздің Алматы облысына келіп, қоғамымызға тіркеуге тұрған күннен бастап құжаттар жағынан көптеген көмектер жасадық. Бірақ мына музыка жағынан осы білім ғылым министрлігіне кішкене құлақ қағыс жасасам деп едім. Бұл кісілерді музыкалық мектептерге алып барсақ, мысалы мына қаншама аспапты меңгеріп алған, слух, есту қабілеті жақсы дамыған, бірақ бір ұстайтын жері нотаны көрмейді дейді. Сондықтан нотаны көрмесе, ондай балаларды мектепке ала алмаймыз дейді. Енді мына жерде көптеген дарынды, талантты, бойында ерекше жандарды көріп отырмыз ғой. Өзімнің ойым негізі, кез келген адам бір мемлекет немесе қоғам үшін өзінің бойындағы құндылықтарын танып біліп, оның қадір қасиетіне жетудің айрықша маңызы бар деп ойлаймын. Сондықтан бойындағы бұндай рухани құндылықтарды, байлықтарды халыққа шығару, жеткізу, ол бір тәлім тәрбие беретін маңызы бар насихат деп ойлаймын. Сондықтан есіміңіз кім? Дәркенбаев Әлікен. Әлікен мырза, нақты ұсынысыңызды айтсаңыз министрлік тарапынан. Нақты ұсынысым білім ғылым министрлігіне, жаңағы қазіргі таңда көптеген енді туа көрмейтін жандар бар, жүре-жүре көз жандарынан айырылған зағиптар бар. Бірақ осындай музыка жағында жүрген жастарға музыкалық мектептерде сондай бір жоба ма, бір көмек берсе. Яғни бұл кісілерді арнайы оқытса дейсіз ғой, иә? Мысалы, бұларды да жалпы спорт саласын алатын болсақ, спорт саласында тоғызқұмалақ, шашке, тоғызқұмалақ, жаңағы шахмат ойнайтындар кісілер бар. Оларға мысалы, мен өзім Қазақ спорт және туризм академиясында оқимын, студентімін, биыл үшінші курс. Ол жерде диплом береді оқыды деген. Ал енді мына музыка жағында жүрген жастарға, бұларға жүрегелі енді білім алу керек қой. Қазір 20-да, 30-да, ертең 50-60-қа келеді. Сол уақытта бір жерде жұмыс істейтіндей мүмкіндік жасап берсе. Дұрыс, жақсы, рахмет. Мен ойлаймын, бізді егер білім және ғылым министрлігінен өкілдер естіп отырса, құлақтарыңызға алтын сырға, иә, бір нәтижесі болар. Бізде телефон қоңырауы бар екен. Сәлеметсіз бе? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыздар ма? Есіміңіз қай қаладан хабарласып тұрсыз? Жамбыл облысы Талас ауданы Қаратау қаласынан. Мен Жамбыл облысы Қаратау қаласынан. Түсіндік. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Сіздердің бағдарламаңызға рахмет айтайын деп, мынау ерекше жандарды көрсетіп отырсыздар. Біздің қай қонағымыз сізге ерекше әсер етті? Маған ерекше әсер еткен мынау бауырымыз Нұрдана деген жігіт. Қошемет ағайын. Сұрағыңыз жоқ па? Сұрағым жоқ, сіздерге рахмет. Главное, аман болыңыздар, ауырмаңыздар. Жақсы, жақсы. Біздің көрерменіміз ризашылығын білдіріп жатыр. Нұрдана ерекше әсер етті дейді. Нұрдана, өнерің өрлей берсін. Жақсы, құрметті көрермен, сіздер Ниет әлеуметтік жобасын көріп отырсыздар. Бүгінгі тақырып «Мен ерекшемін» деп аталады. Студиямызда түрлі-түрлі кейіпкерлер, түрлі-түрлі тағдырлар. Біз әңгімемізді шағын жарнамалық үзілістен соң жалғастырамыз.
Құрметті көрермен, бұл Ниет әлеуметтік жобасы бүгінгі біздің тақырып «Мен ерекшемін». Расымен біздің студиямызға ерекше жандар жиналды. Соның бірі Базарбай ата. Енді, Базарбек ата, кешірерсіз, өзіңіздегі жағдайдан хабардар болған соң балаларыңызды тексерттіңіз бе? Тексерткен жоқ. Енді балаларда сол жақта ғой. Жүрегі менде ғана ол. Оған анық өзіңіздің көзіңіз жетіп тұр ма? Дәрігерлерге апарған жоқсыз? Жоқ. Балалар тексерледі, үлкен жігіттер ғой олар енді. Балаларыңыз жұмыс істей ме? Балаларда жұмыс жоқ қазір. Неше балаңыз бар? Үш балам бар. Біреуі 90 жылғы мүгедек жаңағы, аяғы туғаны сондай. Кім сүйретке түсіріп алған ана жігіт. Қай жігіт сүйретке түсіріп алған? Ана мені алып келді ғой сол. Иә, жақсы, қазір мына қазір сол экранға назар аударайық. Иә. Сол жерде көрсетеді. Қапшайда түсірген. Жұмысым сол мусор тасыйын. Ертеңгісін бір алып бірім, түстен кейін бір алып бірім, алып бұратын жері алыс. Ауылда қоқыс теру. Теңгелді тазарту ғой менікі. Таңертең қаншада шығасыз жұмысқа? Сағат 8:30 шығамын. Сағат 12 дейін істейсің ғой. 12-де обед. Түстен кейін 2:30 шығасың. Иә. До вечер сағат 5:30 дейін. Иә. Кешке келіп, үйге демаласыз? Үйге кешке жақын кетіп демаламын. Қанша көшені тазартасыз? Күнде бір бастық, жаңа жомарт. Жомарт дейтін бастық бар. Иә. Жас жігіт. Жаңа ертеңгісін айтады, осындай бөліп береді көшені. Иә. Соны тазартындай дейді. Соны тазартамыз. Осы жұмысыңыз қанша айлық аласыз? 37 мың аламын. Ай сайын. Есек өзіңіздікі ме? Өзімдікі. Осы жұмыс сізге жүрегіңізге бір ауыртпашылық түсірмей ме? Енді күн көріс керек қой, жүрегім ауырса да өлгенше бала шағанды бағу керек қой. Жақсы. Біздің студиямызда психолог маман отыр. Жалпы ерекше адамдарды көріп отырсыз, иә? Бұл кісілер өзінің ерекшелігін бір даралығым деп қабылдап, алдымызға келіп отыр. Ал бірақ түйік адамдар бар ғой. Бұл мінез құлыққа байланысты ма, адам қаншалықты өзінің ерекшелігін осылай жақсы жағынан пайдаланатын. Мысалға, өнерлілер бар арасында, иә, жаңа тағдырдың қиындығына мойынсынбай жұмыс істеп, басқа да осы жағын әйтеуір жақсы жағына пайдаланып жүргендер бар. Сіздер не дейсіздер? Психология тілімен бұндай адамдарды қандай адамдар дейді? Сәлеметсіздер ма? Енді психологиялық тұрғыда бұл ерекше жандар ғой. Бұндай жандар біздің Қазақстан мемлекетімізде өте көп деп ойлаймын. Біз теледидар көреміз, мысалға көп кездестіреді. Теледидарға шығып, оны әлемге жария етіп жатқандар қаншама. Және де оны көрсетуге ұялып, мысалға жаңа альбинос дейміз, иә, мысалға кейбіреулер сол түр келбетінен ұялып, мысалға жаңағы эфирге шығуға қорқады, адамдармен араласуға қорқады. Әрине, бұл мінез құлыққа байланысты. Енді мен бұндай адамдарға айтар кеңесім, ең бастысы олар өз мойнына келген жаңағы ауру болсын, сондай келбет болсын, олар ең бірінші өздері қабылдау керек. Ол жаңағы адамдарға сын тұрғысынан қазіргі жағдайда адамдар өте көп. Және де әр адамның өз ой пікірі болады. Кейбір адамдар оны мысалға керісінше итермелеп, жақтыртпай отса, кейбірлер аяушылық мысалға қарап, оған бір көмектесем ба деп ойлайды. Ал бірақ бұл адамдар ешқандай аяушылыққа да қажет етпейді. Бұларға қандай біз көмек бере аламыз? Біз оларды сондай түрде қабылдауымыз керек. Және де ол адамдарда өздерін солай қабылдау керек. Олар ерекше жандар. Оларды мысалға оларды арнайы жаратқан жоқ. Оны Құдай жаратты. Жаратылсын сондай. Бір сұрағым бар. Қалдыбай атаны көрдіңіз ғой? Иә. Естіп қоймасын деп па? Бойының ұзындығы бұл кісінің отбасылы болуына, жар таңдауына, жалпы шаңырақ көтеруіне кедергі болған жоқ па?
Әрине, мен ойымша бұл кісі жаңа ашық, жарқын адам. Енді мүмкін бұны да осылай қабылдаған адамдар да болған шығар. Бірақ өзі ұнатпай мысалға. Ол мен ойымша ол кісінің өзінің мінез қылығына. Ол кішкене жаңағы жақынырақ танысқан адамдарға мысалға итермелемей мүмкіншілік берсе, менің ойымша өзінің бақытын, жаңа махаббатын табады деп ойлаймын. Жаңа өзінің сөзінен байқап қалдым, мысалға ол айтады, жоқ, болды, кездескендер болды, бірақ та мен ұнатпай қалғандар болды жаңағы, немесе оның жаңа мінез құлқын қабылдамай қалғандар болды. Ол ондай тек қана бойы ұзын жандарда ғана болмайды. Кәдімгі бой пішіндері бірдей жаңағы адамдар болады. Олар мысалға, оларда да мысалы мінез құлқы жараспайды. Менің ойымша ол өзіне байланысты деп ойлаймын. Бізде аз ғана уақытымыз қалды, я режиссеріміз айтып жатыр. Осы кейін кезде психолог мамандарды шақырған барлық телеарналарда не болды? Асылына Евразия каналында профессиональный психологтар отырады да. Баяғыда бір кісінің үйі болмаған екен. Еңбек қыла деген, бала шағасы бар, үйі жоқ. Үйіне сыймай далада шаршап қалғасын, огород лектеп қыла деген. Соны көршілер деді екен, сен қайнатаның үйі бар деп тұрмайсың, мен өзімнің үйім болмаса. Олай деген, қайнатаның өзі қайнатасының үйіне тұрады деп. Сол айтпақшы. Жақсы. Енді өзі психологтардың мінезін мен түсініп отырмын. Ол ағамның мінезін байқадым мен. Дұрыс. Психологтардың өзі психолог келіп қалады да, қарамаймын. Мен бұл кісі әзірсім жоқ. Көп каналдарды көремін бе? Осында соқшалады. Жақсы аға. Келесі бір сүйінші хабар естейікші сізден бір. Үйленіп жатырмын деп тоға шақырды. Жатқан жарлы құйрығын бастыңдар ғой. Психологсыздық бізде ата бабамыз әйел алып көгеріп кеткен ғой, сол түйін болмаған бізді қазақта. Ең соң дәлелдеңіз онда, тойға шақырыңыз. Жақсы ма ата? Жақсы. Құрметті қонақтар, иә, 18 миллион қазақстандықтың ішінде сіздер ерекшесіздер. Бүгін арамызда Қазақстандағы ең бойы ұзын адам 2 метр 14 сантиметр болатын Қалдыбай атамыз. Жүзінен нұр шашылған альбинос Нұрділда. Қараңғыда өмір сүрсе де, өнермен айналасында шуақ шашып жүрген Нұрдана. Жүрегінен бастап бүкіл ағзасы теріс орналасқан Базарбек ата. Бізге Скайп арқылы байланысқа шыққан Ақмонша осы кейіпкерлерімізге тағы бір қошемет көрсетіп қояйықшы. Ертең дәл осы уақытта ұлттық арна эфирінде қайта кездесеміз. Ниет бізден, амал сізден болсын.